Бизнесті жоспарлау негіздері. Бизнес жоспар ұғымы. Бизнес жоспар бұл белгілі бір мерзімге арналған кәсіпорынның нақты іс-қимыл бағдарламасы. Мұндай құжат инвесторларды таң қалдыру үшін ғана емес, сонымен қатар даму стратегияларын ойлап табу, нарықтық тәуекелдерді қамтамасыз ету және өз бизнесіңізді жақсы түсіну үшін қажет. Бизнес жоспары ағылшын. Компания тауар, оның өндірісі, өткізу, нарықтар, маркетинг операцияларды ұйымдастыру және олардың тиімділігі туралы мәліметтерді қамтитын бизнес операцияларды, фирманың іс-қимылдарын жүзеге асыру жоспар. Бизнесті жоспарлау бұл мақсаттар мен оларға қол жеткізу жолдарын іске асыру барысында өзгерген жағдайларға сәйкес түзетілуі мүмкін кез келген жоспарланған және әзірленген іс-қимыл бағдарламалары арқылы анықтау. Бизнес жоспарлау қажетті басқару элементі ретінде кәсіпкерлік қызмет жүйесінде бірқатар маңызды функцияларды орындайды. Бизнес жоспар бірнеше адамдар тобы үшін жасалуы мүмкін, оны рәсімдеу ережесі осыған байланысты болады. Бизнес жоспар бұл жобаны, стартапты немесе ірі компанияны дамыту бойынша әрекеттерді егжей-тегжейлі сипаттайтын құжат. Бұл кәсіпорынды басқарудың перспективалық әдістерін білуге, тәуекелдерді бағалауға, сондай-ақ бастапқы шығындар мен кірістерді есептеуге мүмкіндік береді. Бизнес жоспарда ақпарат бар. Жобаның бастамашысы туралы, өнімнің немесе қызметтердің сипаттамасы, нарықты талдау, маркетингтік стратегия, қызметті жүргізудің экономикалық есептеулер, идеяның тиімділігі, бизнес жоспардың мақсаттары, болашақ жобаның даму перспективаларын бағалау және талдау. Идея қалыптасу кезеңінде пайдалы болып көрінуі мүмкін, бірақ тәуекелдерді мұқият талдай отырып, жоба тиімсіз болып шығады. Инвестиция салуға дайын инвесторларды сендіру. Субсидиялар мен мемлекеттік қолдауды алуға рұқсат, мысалы, гранттар. Бизнес жоспардың міндеттері. Бизнестің бағытын анықтаңыз. Сату нарығын және оның ерекшеліктерін бағалаңыз. Қысқа мерзімді және ұзақ мерзімді мақсаттарды бекіту. Жылжыту стратегиясын жасаңыз. Жобаны жүзеге асыру үшін қандай мамандар қажет екенін анықтаңыз. Өнімнің сапасын анықтаңыз және өндіріс ауқымын бағалаңыз. Тәуекелдер мен шығындарды бағалау. Жобаны іске асырудың барлық кезеңдерінде бюджеттерді белгілеңіз. Маркетингтік іс-шаралардың нұсқаларын қарастырыңыз. Жоспарды іске асырудың әрбір кезеңі бағаланатын экономикалық көрсеткіштер мен параметрлерді көрсету. Бизнесті жоспарлау принциптері. Сіздің бизнес жоспарыңыз түсінікті және тиімді болуы үшін оны жасау кезінде осы принциптерді ұстаныңыз. Бірыңғай құрылым. Бизнес жоспарда сипатталған барлық нұсқаулар мен тапсырмалар бір-біріне қайшы келмеуі керек. Олар кезеңдерді толықтырады және қажетті нәтижеге қол жеткізуге көмектеседі. Іс-әрекеттің үздіксіздігі. Жоспар динамиканы, статистиканы үнемі қадағалап отыру және әрі қарай не істеу керектігін жоспарлау үшін жасалады. Шоу үшін бизнес жоспар жасамаңыз. Бұл мақсатқа қалай жетуге болатындығын түсінудің пайдалы құралы. Икемділік. Егер қандайда бір кезеңде таңдалған стратегия жұмыс істемейтіні, немесе бизнеске зиян тигізетіні анықталса, түзетулер енгізіңіз. Кәсіпкер нарықтағы негізгі рөлдердің бірі икемділік екенін алдын ала түсінуі керек. Оның әрекеттерінің нәтижесі осыған байланысты болады. Дәлді. Барлық әрекеттеріңіз бен тапсырмаларыңызды егжей-тегжейлі жазыңыз. Сапалық көрсеткіштерге сандық компоненттерді қосыңыз. Бизнес жоспар жазғаннан кейін барлық қадамдарды тағы бірнеше рет тексеріп деректерді қайта есептеңіз. Бизнес жоспарлардың түрлері. Біз қазірдің өзінде мақсатты бизнес жоспарлардың негізгі түрлерін, ішкі және сыртқы түрлерін қарастыра бастады. Олар өз кезегінде тағы бірнеше кіші түрлерге бөлінеді. Әр қайсысын толығырақ қарастырайық. Инвесторларға арналған бизнес жоспар. Нарықты зерттеу нәтижелерін, даму стратегиясының нұсқаларын және қаржылық инфузия көлемін көрсететін құжат. Жиналған ақпарат инвесторларды жобаны жүзеге асыруға, инвестиция салуға сендіруі керек. Несие алуға арналған бизнес жоспар. Құжат банктен несие алу үшін жасалады. Алдыңғы бизнес жоспар сияқты, сіз өзіңіздің зерттеулеріңіздің мысалдарын көрсетесіз және сіздің идеяңыздың тиімділігін, жобаның қайтарымы мен кірістілігін көрсетеді. Мұнда барлық ақпарат осы екі индикаторға шоғырлануы керек екенін атап өту маңызды. Банк ақшаны қайтару мерзімдерін және оның сізге қанша пайыз беретінін түсіну үшін. Қолданыстағы жобаны сатуға арналған бизнес жоспар. Болашақ иелеріне арналған құжат, онда сіз өзіңіздің қызметіңіз туралы есептерді көрсете аласыз және жобаның тиімділігін көрсете аласыз. Сондай-ақ сіз сату шарттарын есептейсіз. Бизнес жоспардың құрылымы. 1. Титул парақ. 2. Аннотация. 3. Құпиялылық туралы меморандум. 4. Мазмұн. Содан кейін оның негізгі бөлімдер. 1. Резюм. 2. Ұйымның бизнес тарихы, саланың сипаттамасы. 3. Ұйымның бизнес объектісінің сипаттамасы. 4. Ұйымның бизнес ортасын талдау. 5. Маркетинг жоспар. 6. Өндіріс жоспар. 7. Ұйымдастыру жоспар. 8. Қаржы жоспар. 9. Тәуекелді бағалау және сақтандыру. 10. Қолданбалар.
Бизнес жоспардың бұл құрылымы тек ұсынымдық сипатта болады, және үлгілі рөлге ие емес деп бірден ескертеміз. Бөлімдердің тізімі және олардың мазмұны әр нақты жағдайда фирма жұмыс істейтін жағдайларға байланысты толықтырылуы немесе нақтылануы мүмкін. Енді бизнес жоспардың құрылымын және оның бөлімдерінің мазмұнын егжей-тегжейлі қарастырайық. Тақырып бағы мазмұны, құпиялылық туралы меморандум, бизнес жоспардың қысқаша мазмұны. Бизнес жоспар әдетте көрсетілген мұхаба парағынан басталады. Наименование проект. 1. Жоспарды дайындау орны. 2. Жоба авторлар, кәсіпорынның атауы мен мекен-жайы, телефондар. 3. Құрылтайшылардың аты жөні мен мекен-жайы. 4. Бизнес жоспардың мақсаты және оны пайдаланушылар. Титул парағында әдетте құпиялылық туралы меморандум болады. Ол барлық адамдарға жоспардағы ақпаратты жарияламау және оны тек жобаны сынған фирманың мүддесі үшін пайдалану туралы ескерту мақсатында жасалады. Сондай-ақ титулдық парақта бизнес жоспардың авторына оны жүзеге асыруға, инвестиция салуға қызығушылық тудырмаса, оны қайтару туралы талап болуы мүмкін. Титул парағынан кейін мазмұн кестесі, белгілі бір жобаның ерекшеліктеріне сәйкес беттерді көрсете отырып, және ең маңызды элементтерді бөліктей отырып, жоспар бөлімдерін тұжырымдау. Бизнес жоспарда бизнес жоспардың мақсаты мен негізгі ережелерінің қысқаша сипаттамасы берілген аннотация болуы мүмкін. 0.5.2 бет. Аннотация төменде көрсетілген ретпен жасалуы мүмкін. 1. Кәсіпорын. Мекен-жай. Телефон факт. 4. Кәсіпорын басшысы. 5. Ұсынылған жобаның мәні және іске асыру орны. 6. Жобаны іске асыру нәтижесі. 7. Қажетті қаржылық ресурстар. 8. Жобаның өтелу мерзімі. Күтілетін орташа жылдық пайда. Инвестордың қатысуының болжамды нысаны мен шарттар. 1. Инвестицияларды қайтару бойынша ықтимал кепілдіктер. Кіріспеде бизнес жоспар құру міндеті және оны жасаған адамдардың мекен-жайы көрсетіледі. Осылайша түйіндемеде келесі мәліметтер бар. 1. Жобаның идеялар, мақсаттар мен мәні. 2. Ұсынылатын тауарлардың, қызметтердің, жұмыстардың ерекшеліктері және олардың салыстырудағы артықшылықтар бәсекелестердің ұқсас өнімдері. 3. Алға қойылған мақсаттарға жетудің стратегиясы мен тактикасы. 4. Персоналдың және әсіресе жетекші менеджерлердің біліктілігі. 5. Сұраныс болжамы, тауарларды, қызметтерді, жұмыстарды, сату көлемі және алдағы кезеңдегі түсім сомасы ай 90 жыл және тағы басқа. 6. Өнімнің жоспарланған құны және қаржыландыру қажеттілігі. Күтілетін таза пайда, кірістілік деңгейі және шығындардың өтелу мерзімі. Табыстың негізгі факторлар, іс-шаралар мен іс-шаралар тәсілдерін сипаттау. Ұйымның бизнес тарихы, саланың сипаттамасы. Бұл бөлімде кәсіпорын және оның қызмет саласы туралы негізгі мәліметтер бар. Мұнда ұсынылатын бизнес идеяларының пайда болуына әсер еткен негізгі оқиғалар, сондай-ақ қазіргі уақытта ұйымның алдында тұрған негізгі мәселелер көрініс табады. Кәсіпорынның нарықтағы нақты жағдайы бағаланады, оның болашаққа даму бағыттары көрсетіледі. 4. Ұйымның бизнес объектісінің сипаттамасы. Ұйымның бизнес объектісінің сипаттамасы, қызметтер мен өнімдердің сипаттамасы. Бизнес жоспарының бөлімінде тұтынушы позициясынан кәсіпорын өнімдерінің сипаттамасы ұсынылады. Осы мақсатта мынадай мәліметтер келтіріледі. 1. Тауармен қанағаттандырылатын қажеттіліктер. 2. Сапа көрсеткіштер. 3. Экономикалық көрсеткіштер. 4. Сыртқы дизайн. 5. Басқа ұқсас тауарлармен салыстыру. 6. Патентная защищенность. 7. Экспорт көрсеткіштері және оның мүмкіндіктері. 8. Өнімді жетілдірудің негізгі бағыттар. 9. Табыстың ықтимал негізгі факторлар. 10. Тауардың негізгі мақсаты, қанағаттану. Бизнес жоспардың мазмұны. Кәсіпкерлік қызметтің мақсаты мен міндеті, түйінді жалпылау, өнімнің сипаттамасы, өткізу нарығының конъюнктурасын, сұранысты, сату көлемін, іс жүргізу жоспарын, ресурсты қамтамасыз етуді, қызмет тиімділігін талдау. Енді жауаптары бар сұрақтарды еске түсіріңіз.